Студияда Гүлназ Әлемгерей, Суырдар Дамашы Самал Нұрымова бүгін көретіндеріңіз. Президент үкіметті сынға алды. Осы құраммен жаңа жылға аяқ басуға бола ма? Мемлекет басшысының бұл сауалына жауап қандай? Төбеден аққан су пәтердің бөлмесінің дәл ортасына мұзбаған боп қатқан. Қостанайдағы мемлекеттік бағдарламамен салынып жатқан тұрғын үйдің сапасы неге сыр берді? Мен Дәуренбек Әбдібек анықтап көрдім. Мемлекеттік бағдарламамен шығысқа оңтүстік облыстардан көшіп келген кейбір отбасылар қайтадан кері қайтып жатыр. Неліктен? Себебіне сәлден соң тоқталамыз. Енді азаматтарға кепілсіз кредит беру қатаң реттеледі. Үкіметтің кеңейтілген отырысында президент қаржы саясатына қатысты бірқатар нақты тапсырма жүктеді. Қасым-Жомарт Тоқаев миллионнан аса адамның банк алдындағы берешегін өтеуге жағдайы жоқ деді. Сонымен бірге банктер ұлттық банктен ноталары сатып алатын болса, салық төлеуге міндеттелуі мүмкін. Үкімет отырысынан Ақерке Бектастың материалы. Президент үкіметтің бағаны тұрақтандыруға бағытталған шараларын бұған дейін де тиімсіз деп атаған. Инфляция күрт өсіп, ал экономикалық деңгейдің керісінше төмендеп кеткенін бұл жолы үкімет отырысында тағы еске салды. Мысалы, биыл саладағы өсім деңгейі 4,6%-дан 2,7%-ға дейін түскен, ал инфляция 19,6%-ға жетті. Халықтың әл-ауқатын жақсарту керек. Негізгі тағам өнімдерінің қымбаттауы инфляцияның өсуіне себеп болып жатыр. Азық-түлік инфляциясы 24%-дан асты. Тұрғындардың ақшалай табысының өсу қарқыны соңғы 5 жылдағы ең төмен деңгейде тұр. Бізде қымбатшылыққа жол бермеу үшін тұрақтандыру қорлары құрылған, бірақ іс жүзінде тауар бағасы шарықтап тұр. Мәселені шешу үшін алдымен тауардың негізгі өндірушісі кәсіпкерге жеңілдетілген несие беруді экономистер жиі айтып жүр. Ал премьер-министрдің әлеуметтік мәселелер жөніндегі жаңа орынбасары елдегі өндіріске шынайы қолдау қажет деп есептейді. Сол жерге ұзақ мерзімді арзан кредиттер беру керек. Ол ауыл шаруашылық министрлігі әкімдермен бірге сол егер әр өңірде өзінің тиісті әлеуеті бар, өзімізде өндіретін болсақ, сонда бағаларға біз төмендету немесе тұрақтандыру септігін тигізе аламыз. Президент күзде су тегін болатын азық-түліктің көктемде шарықтап шыға келетінін айтып, бағасы бірнеше рет құбылған көкөніс пен қантқа қатысты жағдайды жауаптылардың есіне мықтап салды. Мәселе әсіресе тауар сақтайтын қоймаларға қатысты. Көкөніске орын болмаған соң шаруалар оны егіс басынан тікелей сатуға мәжбүр. Мемлекет басшысы қойма салу ісін тездетіп қолға алуды жүктеді. Мұның шешімі біреу ғана. Қойма инфрақұрылымын жасау керек. Бірақ бұл бағыттағы жұмыс баяу жүріп жатыр. Өнімнің өзіндік құнын төмендету, қажетсіз делдалдан арылу туралы біз бірнеше рет айттық. Сауда желілерін қолжетімді етіп, айналымға қаржы салу үшін арзан несие беру тәсілінде қолдануға болады. Сонымен бірге сыртқа кеткен капиталды қайтаруға да ден қойылып отыр. Президент инаугурациядан кейін заңсыз шығарылған барлық активті қайтаруға қатысты жарлыққа қол қойған. Бас прокуратураның жанынан арнайы комиссия құрылды. Мемлекет басшысы бұл бағыттағы жұмыс нақтыланғанын жеткізіп, істің тиімділігі артады деп сенім білдірді. Қазір жекеменшікке заңсыз өтіп кеткен активтерді қайтаруға баса мән беріліп отыр. Бірақ кейбір мәселелер назардан тыс қалып барады. Экономикаға мемлекеттің қатысуын азайту, монополистерді өзіне жанама қатысы бар нарықтың қызметіне араластырмау өте маңызды жұмыс. Әкімшілік кедергілерді азайтып, нарыққа баға белгілеу арқылы қысым жасауды тоқтату керек. Бұдан былай екінші деңгейлі банктер ұлттық банк ноталары арқылы табыс тапқысы келсе, салық төлеуге міндеттеледі. Бірінші қаңтардан бастап жеке тұлғаларды оңалту және банкроттық туралы заң күшіне енуі керек. Қасым-Жомарт Тоқаев қаржылық жүйені реттеу туралы да тапсырма берді. Экономистер бұл банктерді халыққа емес, бизнеске көбірек несие бөлуге бағыттау үшін жақсы мүмкіндік деп санайды. Өйткені елде тұтынушылық несиенің көлемі кәсіпкерлікке берілетін қарыздан көп. Екінші деңгейлі банктердің көбінесе артық қаражаты болса, бірден ұлттық банктің ноталарына салып қоятын әдеті бар деді. Сол репо дейтін операциялар бар, сол жерлерде отырып ап табыс таба береді, өйткені базалық пайыздың өзі жоғары. Ал ондай оп-оңай келіп тұрған табыс тұрған кезде кез келген екінші деңгейлі банк қандай тәуекелге барып бизнесті нақты экономиканың секторын қаржыландырғысы келеді? Ол түсінікті жағдай, демек бұл дұрыс емес. Мемлекет басшысы ұлттық қордағы ақшаны үнемдеуге шақырды. Ондағы қаржыны 7 жылда 100 миллиард долларға жеткізуді міндеттеді. Дегенмен қордың кірісі өзге елдермен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Норвегия мен Сингапурдағы жағдайды үлгі еткен президент біздегі қордың жылдық табысы 10 жылда небәрі 1,6% болғанын айтты.
Her bir azamat ulttuk baylıktın iyisi degen söz jay uran emes. Bul nağız kalıptık, kuamdık baklaudun bastalğanın bildiredi. Hükümette ulttuk bankte bunu jete tüsünü gerek. Ulttuk bankke hükümetpen birlesip ulttuk kordu baskaru ısın jetildir turalı ısınız engizulu tapsıramın. Onda men aytıp ötken kemşilikter tügül eskerilüge deyiz. Ал проблемалык кредиттин көлөмү 1/2 триллион теңгеге жеткен. Миллиондон аса адамдын банк алдындагы берешегин өтөүгө жагдай жок. Президент олардын көбү абдан торугуп, эски борушун жабуу үчүн жаңа кредит рәсимдөөгө мажбур экенин айтты. Президент ары кепилсиз онлайн кредит берүүдө катаң реттеуди жүктөдү. Типти кээбир элдерде буган толуктуу ым салынганын атап өттү. Раз. Кредиттин өсүмпулу бир бөлек, заңсыз айыппул салып, артык комиссия алууду көздөйтүн каржы уюмдары бар. Буган дейин аларга 103 миллион теңгеден аса айыппул салынган. Энди 90 күндөн аса карызын кайтармай жүргөн борушкерлерге кредитти шектеу тетиги енгизилүү мүмкүн. Президент жакын арада тийиштүү жарлыкка кол коётунун жеткизди. Агерке Бектар, Жанболат Кобдабай, Улуттук Арна. Жалпы кеңейтилген отырыста президент үкмөттү сынга алып, жумысына көңүл толмайтынын жеткизди. Типти эки басуудагы апатты да тапшырманы дер кезинде орундамаган аткаруучу бийликти кинелади. Ары жыйында премьер-министр Алихан Смаиловко күтпөгөн жерден ашык сурак коюп састырды. Үкмөттүн осу курамы менен жаңа жылга аяк басууга бола ма? Мемлекет башчысынын бул сабалына жооп кандай? Досжан Маратулла айтсын. Президент сайлауынан кийин халык оң өзгөрүштөрдү күтүп отур, бирок азыркы үкмөт курамы сайлоалды багдарламаны жүзөгө асыра ала ма? Мемлекет башчысын алаңдатып отурган маселе осы. Өйткени аткаруучу бийлик карапайым жылытуу маусумуна дайындык жумуштарын жүргүзө алмады. Сондуктан аул менен калаанын аукумунда шешилетин турмуштук маселени үкмөттүн деңгээлинде карауга мажбурбуз, деди президент. Өйткени осы саладагы төтөнчө окуялар тым көп болуп кетти. Петропавлда, Темиртауда, Степногорскиде, Балқашта, Қарағандыда, Ақтөбеде және Риддерде апаттар болды. Бірақ соның ешқайсысынан әкімдер мен министрлер, ең бастысы меншік иелері тиісті қорытынды жасаған жоқ. Жауапты қызметкерлер қысты қалыпты режимде аман есен өткіземіз деп есеп берген. Бірақ іс жүзінде жағдайдың қалай болып жатқанын көріп отырсыздар. Ал эки басызда болган апат бул саланын мүшкүл халде экенин көрсөттү. Кызматкерлердин жоопсуздугу, бакылоо жүйөсүнүн каукарсыздыгы миңдаган адамды жылуусуз калтырды. Осы ретте кала тургундары менен кыйын сәтте кол ушун созган эркелерге алгыс айткан президент будан былай журтту тоңдурууга болмайтынын эскертти. Менин тапшырмам боюнча президент акимчилиги жанынан курулган арнайы комиссия кешенди чаралар әзірледі. Соған сәйкес бакылоо кадагалау тетигин күчөйтүп меншик иелеринің жауапкершілігін және жалпы саланың тиімділігін арттыру қажет. Комиссия дұрыс жұмыс істемей тұрған 19 жылу электр орталығын анықтады. Оларды шұғыл жаңғырту қажет. Алдын ала есеп бойынша оған шамамен 90 миллиард теңге керек. Жалпы мындай төтенше жағдайларға жол бермеу үшін тапсырмалар дер кезінде орындалуы керек, деді президент. Айтуынша энергетикалық нысандарды жаңғыртуға қатысты бұрыннан айтылып келеді, бірақ тапсырған шаруаға атүсті қарау секілді фактілер көбейіп барады. В работе государственного аппарата сохраняется формальный подход к исполнению моих поручений. Мемлекеттік аппарат жұмысында менің тапсырмаларымды орындаудағы формальды көзқарас әлі сақталып отыр. Орындау мерзімі әртүрлі себептерге байланысты кешіктіріліп, бірнеше рет кейінге қалдырылып жатады. Жыл басынан бері президент әкімшілігі мемлекеттік органдар мен лауазымды тұлғалардың атына тапсырмаларды орындау сапасы бойынша 400-ден астам ескерту жолдады. Мемлекет башчысының айтуынша, бұған үкімет тарапынан тиісті бақылаудың болмауы себеп. Тіпті шенеуніктер өз бетінше шешім қабылдаудан қорқақтап, үнемі жоғары жаққа қарайлайды. Сондықтан премьер-министр кеңсесін трансформациялап, рөлін арттыру қажет. Ол шағын жинақ аппаратқа айналу тиіс. Ал әкім орынбасарлары, вице-министр секілді қызметке тағайындалатындар қайта қаралып, білімді жалынды кадрлар келуі керек, деді Тоқаев. Өйткені тұтас салалардың және аймақтардың дамуы көбіне орынбасарлардың жұмысына байланысты болады. Вице-министр және әкім орынбасары лауазымдарына нағыз кәсіби мамандар тағайындалуға тиіс. Мұндай қызметке жұртпен тілдесе алатын көзі ашық, көкірегі ояу азаматтар келу керек. Яғни шешім қабылдай алатын және жауапкершіліктен қорықпайтын азаматтар қажет. Олардың әділ, еңбекқор және отаншыл болуы аса маңызды.
Сондықтан келесі жылы бастықтардың үнемі бүйрегі бұрып тұратын адамдармен қоштасуына тура келеді. Тіпті үкіметтің қазіргі құрамына сенім білдіру-білдірмеу мәселесі ашық тұр. Өйткені әкім министрлердің жұмысына қатысты халықтан шағым көп. Оның үстіне келесі жыл қазіргіден де күрделі, қиын болуы әбден мүмкін. Сондықтан мен премьер-министр Әлихан Асханұлы Исмайловтан шынайы жауап алғым келеді. Жалпы жаңа жылға үкіметтің осы құрамымен аяқ басуға болама. Президенттің сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру үкіметтің қолынан келеме. Үкімет іштен және сырттан болатын барлық экономикалық қауіп-қатерлерге қарсы тұра алама. Десе де бұл сауалдарға бүгін жауап берілмеді. Өйткені ол мемлекет басшысының премьер-министрмен және парламент депутаттарымен алда өтетін консультациялар кезінде талқыланбақ. Осылайша президент үкіметті сынға алып, ескерту жасады. Өйткені халық ұрғақ уәдеден жалықты, оң өзгерістер бүгін және қазір болады деп үміттеніп отыр, деді Тоқаев. Ал осы сенімді ақтау үкіметтің ең басты міндеті болуы тиіс. Сол үшін бұдан былай министрлер мен әкімдердің ісі статистикамен емес, нақты нәтижемен өлшенбек. Досжан Маратұлы, Жаслан Жақса, Еркінжан Керімжан, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна. Президенттің төрағалығымен өткен бүгінгі үкіметтің кеңейтілген отырысы жайында арнайы хабар бүгін 21:30-да эфирге шығады. Көріңіздер. Келесі жыл ауыл тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға арналады. Мемлекет басшысы елді мекендерге мықтап көңіл бөлу бойынша үкімет пен әкімдіктерге нақты тапсырма берді. Ауылдық аумақтарды дамыту тұжырымдамасын әзірлеу, оған шаруалар мен жергілікті қоғам белсенділерін тарту ісі айрықша назарда болмақ. Сонымен қатар ауылды өркендетудің мүлдем тың тәсілдері керек деді. Жер ауылдағы тұрғындардың негізгі табыс көзі. Өкінішке орай елді мекендердің төңірегінде жайылым жетіспейді. Шамамен 8,8 миллион гектар жер тапшы. Бұл мәселені де ширатуды тапсырды. Менің тапсырмаммен 5,2 миллион гектарға жуық ауыл шаруашылығы жері мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл негізінен жайылымдық жерлер. Енді үкімет облыс әкімдіктерімен бірлесіп, жерді бөліп тарату үшін мониторинг картасын әзірлеуге тиіс. Сол арқылы жайылымдық жерге мұқтаж ауыл халқының жағдайын жасаймыз. Жалпы бармақ басты, көз қысты дегенді мүлдем доғару қажет. Сондай-ақ бүгінгі жиында президент шетелдік көліктерді заңдастыру бойынша түсіндірме жұмыстары дұрыс жүргізілмегенін айтып, үкіметке бұл шаруаны тағы мықтап тапсырды. Ал Ішкі істер министрлігі арнайы қаулының жобасы қоғамдық талқылауға шығарылғанын айтады. Қажетті заңнамалық өзгерістер күшіне енген соң заңдастыру жарты жыл көлемінде жүргізілмек. Автокөліктің Қазақстанға келу күні шекарадан өткен немесе алғашқы сақтандыру толтырылған күніне қарап анықталады. Іздеуде жүрген, тіркеуден өтпеген мүліктер заңдастырылмайды. Бастапқы төлем 200 мың теңге. Заңдастыруға жататын автокөліктердің жылына және экологиялық класына ешқандай талаптар қойылмайды. Біздің елде уақытша тіркелген армян автокөліктерде заңдастыруға жатады. Оларды кедендік декларациялау талап етілмейді. Себебі 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап олар Евразиялық экономикалық одақтың тауарлары болып табылады. Мемлекет басшысы Қазақстанның Грузиядағы елшісі Мәлік Мырзалинді қабылдады. Әңгімелесу барысында президент Грузиямен өзара тиімді ынтымақтастықты одан әрі нығайтудың маңыздылығын атап өтті. Екі ел арасындағы сауда-экономикалық, көлік-логистикалық қатынастарды жандандыру жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Сондай-ақ президент Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаевты қабылдады. Ол мемлекет басшысына аймақтың 11 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму қорытындысы туралы баяндады. Сонымен қатар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, инвестиция тарту, мал азығын әзірлеу және тағы басқа мәселелер жөнінде мәлімет берілді. Президент нақты тапсырма беріп, осы жылды ойдағыдай жоспарлаған межелерге жете отырып, келесі жылдың өзімізге алған міндеттерді орындау жөніндегі тапсырмаларын берді. Маңғыстау облысына сапар кезіндегі берген тапсырмаларды облыстың дамуының кешенді жоспарына енгізіп, өзектендіріп жатырмыз. Бүгінгі үкіметтің кеңейтілген отырысында елдің көкейінде жүрген мәселелер көтерілді. Жұртшылық бұл бастамалар елде қордаланған проблемаларды шешуге сеп болады дейді. Менің ойымша қазіргі кезде барлық жағдай жасалып жатыр, особенно жастарға, балаларға.
солай дамып, әсіресе сол ауыл аймақтарында дамып жүре берген солай жақсы. Халықтың бәрі сенім артып жатыр. Сол сенімге қарай жағдайым жақсарып жатыр деп ойлаймын. Бұрынғысынан қарағанда әжептәуір өсіп жатыр қой. Шырып жарылып жатады. Бізде Көкшетауда, особенно Қазақстанда өз сондай не ғой. Қазір ең бірінші асфальт салады, содан кейін барып құбырды жарылатты, құбыр қазады. Трубалар жарылып жатыр деп. Соған байланысты ғой бәрі. Ауылдарымыз жолдары жақсы емес. Қайсы ауылдарда да газ да жоқ, су да жоқ. Осыларға да жағдай жасауға әрекет істесе. Мұз құрсауланған баспана. Қостанайда жаңадан салынып жатқан үйдің төбесінен аққан су пәтер ішінде мұз бағана болып қатып қалған. Онсыз да мерзімінен кешіккен құрылыстан ақау шыққанына салымшылар алаңдаулы. Олар бірнеше жыл күткен баспана сапасыз болып, тағы да сарсаңға түсеміз бе деп қорқады. Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Мына бөлмеге кіргенде мұз патшалығына тап болғандай әсерде қаласың. Төбеден аққан су еденге, қабырғаға, міне, терезеге де бағана болып қатып қалған. Бұл жаңадан салынып жатқан Қонай шағын ауданындағы 21-ші квартал нөмірі 3-ші үй 36-шы пәтер. Осы пәтердегі екі бөлменде тап осылай мұз басып жатыр. Қонай шағын ауданына мемлекеттік бағдарламамен 30 көпқабатты тұрғын үй салу жоспарланған. Оның 19-ның құрылысы биыл аяқталуы тиіс еді. Бірақ мемлекеттік комиссия небәрі 12 үйді ғана қабылдап алған. Қалғаны қашан пайдалануға берілетіні белгісіз. Мұз қатқан пәтер кезегін күтіп сарылған салымшылардың күдігін қоюлата түсті. Бұл үйлердің құрылысындағы кілтипандар, құрылысындағы мәселелер біздің алаңдаушылығымызды тудырып отыр. Бұған негіз жоқ емес. Мүмкіндігінше осы ретте мен жауапты сала өкілдерін аталған құрылысқа жіті назар аударып өз бақылауларына алуын сұраймын, өтінемін. Бүгін арнайы мамандар мен әкімдіктің қызметкерлері келіп апаттың себебін тексерді. Үйдің ішіне мұздың қатуына жоғарыдағы пәтердің жылу жүйесінен кеткен су себеп болыпты. Бұл жерде қорқынышты ештеңе жоқ. Әрекетсе бір апталық жұмыс. Мұзды ойып шығарамыз, жылуды қосамыз. Үйдің конструкциясына еш залал келмейді. Пәтерге мұз қатқан үй әлі пайдалануға берілмеген. Құрылысы да тоқтап тұр. Жұмысты мойнына алған мердігер компания өз міндеттемесін орындамапты. Қазіргі уақытта мердігермен шарт бір жақ тәртібінде бұзылған. Жаңа мердігер айқындауға мемлекеттік сатып алу жарысы жарияланған. Және жаңа мердігер анықталғаннан кейін бүкіл қалпына келтіру жұмыстары басталады. Әлі мердігер анықталмағандықтан бұл үйдің құрылысы қашан толық аяқталарында тап басып айту мүмкін емес. Әйтеуір бастапқы жоспарға сәйкес Қонайдағы 30 көпқабатты үй 2023 жылдың соңына дейін салынып бітуі тиіс. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Оралдағы кәріз суын тазарту орталығы 99%-ға ескірген. Ғимарат 63 жыл салынған. Содан бері бірде бір рет күрделі жөндеу жасалмаған. Тазарту технологиясы да әбден тозған. Себебі бұл салаға 20 жыл бойы қаржы салынбады. Жалпы жағдайды қалпына келтіру үшін жыл сайын қаладағы су кәріз желісін 30-40 шақырымын жөндеу керек. Жалпы елімізде осындай проблемасы көп. 68 кәріз суын тазарту ғимараты бар. Бүгін мемлекет басшысы оларды қайта салу, қаржы бөлу мәселесін сынға алды. Біздегі кәріз суын тазарту орталығы апатты жағдайда тұр. 2019 жылы техникалық аудит жасалды. Ресми қорытындысы бар. Жалпы қаладағы 36 кәріз сорғы станцияның бәрі де апатты жағдайда. Жазда бірінде апат болып, екі адам қайтыс болды. Биыл тек біреуі жөнделіп жатыр. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде қорытынды ақпараттар әрі қарай көретіндеріңіз. Сапалы ем алу үшін қалаға сабылады. Шалға елді мекендерді айтпағанның өзінде қаладағы медицина мекемелерінде қаржы жоқ. Кейбірі қарызға батқан. Мәселе қалай шешіледі? Мен Жақсыбек Кемал, сәлден соң. Мемлекеттік бағдарламамен шығысқа оңтүстік облыстардан көшіп келген кейбір отбасылар қайтадан кері қайтып жатыр. Неліктен? Себебіне сәлден соң тоқталамыз. Ал елдегі ауыл тұрғындарының сапалы ем алуы жыл өткен сайын қиындап барады. Шалғайға дәрігер аяқ баспайтындықтан қалаға баруға мәжбүр. Бір ғана Ақтөбе облысына 70-ке жуық медицина маманы қажет. Аурухана, емханалар әлі күнге дейін жеткілікті мөлшерде қаржыландырылмағандықтан кейбірі тіпті қарызға батқан. Әріптесім Жақсыбек Кемалдың бейнематериалы. Қазір біз Мартөк ауданына қарасты Сарыжар елді мекенінде тұрмыз. Бұл ауылда 5000-нан аса тұрғын бар. Осыншама халыққа тек мына шағын ғана амбулатория қызмет көрсетеді. Одан бөлек жедел жәрдем көлігіне де қажеттілік бар.
Қазір ауылда бір жедел жәрдем көлігі ғана бар. Ол аздық етеді, себебі ол науқасты аудан орталығына алып кеткен жағдайда басқалары сағаттап күтуге мәжбүр. Ал 10 жыл бұрын салынған амбулатория ауыл халқына тарлық етіп тұр. Мұндағы қызметкерлердің жалақысы 180 мен 300 мың теңге аралығында. Қымбатшылық қысып тұрған кезде оның өзі аздық етеді дейді мамандар. Бізге таршылық етеді. Себебі бізде, например, күндізгі стационар бар. Біз қазір күндізгі стационарда 4 койкіде жұмыс жасайды. Бізге әрине бір 10 койка болса, 8 койка болса өте жақсы болар еді. Медбикелер алатыны где-то 200-180. Әрине қалаймыз айлық өскенін. Ал Шалғай ауылдарда жағдай тіпті күрделі. Бас ауырып балтырсыздай қалса, аудан орталығындағы ауруханаға жетудің өзі мұң. Жеткен күннің өзінде қажетті дәрігер жоқ. Мәселен, Әйтеке би ауданына соңғы 2 жылда дипломмен ауылға бағдарламасымен бірде бір адам бармаған. Жақсы жалақы мен тегін баспананың өзі мамандарды қызықтырмай отыр. Ауылға мамандар қазір келмейді. Себебі, бұл енді Шалғай орналасқан аудандардың бірі 310 километр орталықтан. Соған байланысты көбісі келмейді. Қазір көптеген маман жетіспейді. Негізгі жетіспейтін мамандық реаниматолог, окулист. Бұл мәселе Сенат қабырғасында да көтерілді. Депутаттардың айтуынша, медициналық ұйымдарға қаражат жеткіліксіз бөлініп келеді. Соның кесірінен ауылдағы қарапайым халық зиян шегіп отыр. Өкінішке орай, Денсаулық сақтау министрлігінде әлеуметтік медициналық сақтау қорында да осы уақытқа дейін бұл қаражаттың ұлғаюына қол жеткізген жоқ. Соның салдарынан ағымдағы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша Денсаулық сақтау ұйымы қаржыландыруда күрделі жағдай қалыптасты. Сенатордың айтуынша, денсаулық сақтау ұйымдары еңбекақы төлеу бойынша салықты уақытылы төлеуде, дәрі-дәрмек сатып алуда және коммуналдық қызметтерді төлеуде түрлі қиындықтарға тап болуда. Емдеу профилактикалық ұйымдардағы кредиторлық берешек те өскен. Мұндай мәселе Ақтөбе облысында да бар. Шамамен 4-5 медициналық мекемеде сондай қаржылық берешектері бар, бірақ ол кейбірлері оның жылдың аяғына дейін жабатын жағдайлары бар. Ауыл емханаларының техникалық жарақтандырылуы да өзекті мәселе. Аудандардағы жедел жәрдем автокөліктерінің 80% ескірген. Сондықтан медицина қызметкерлері оң өзгерістерді күтеді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Осы мәселеге қатысты денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният жауап берді. Министрдің айтуынша, үкіметте медициналық ұйымдарды қаржыландыру мәселесі қаралып жатыр. Себебі елімізде кейбір медициналық қызметтердің тарифі 10 жылдан бері өзгермеген. Ал емхана мен ауруханалардың кредиторлық берешегін тексеру үшін аймақтарға комиссия жіберілген. Осы жедел жәрдем қызметі, босандыру саласындағы балалардың әйелдерге көрсететін қызметтің тарифтері қазірдің өзінде көтерілді. Және де келесі жылы бюджетке байланысты басқа да салаларда қаражат жетпейтін салалардың тарифтерін қайта қарау жоспарланып отыр. Оңтүстіктен солтүстікке және шығысқа қоныс аударған кейбір отбасылар кері көшіп жатыр. Себебі жергілікті атқарушы органдар дәл осы мемлекеттік бағдарламаны дұрыс орындамай әуре сарсаңға салады. Екіншіден бір рет берілетін қаржы да мардымсыз. Сондықтан бағдарламаның көші қонға қатысты тармағына өзгеріс енгізу керек дейді көпшілік. Нұрила Мақымқызының қолынан ұлттық өнердің бәрі келеді. Көрпе көктеп қыздың жасауын дайындайды. Жас отбасы Алматы облысынан 2018 жыл еңбек бағдарламасымен Көкпекті ауылына көшіп келген. Әуелі мемлекеттен берілген қолдау қаржыға өздері ақша қосып баспана алды. Ал былтыр 580 мың теңгеге грантқа ие болып тігін машинкасын сатып алды. Нәтижесінде биыл шағын цех ашты. Келгенде басында қиын болды, енді ақырында үйрендік. Қайда барсаң екі қолға бір еңбек қой. Үш балам бар, енді жолдасым малтасыйды. Ләйла Уалшаева Луан ауданындағы балалар шығармашылық үйінің директоры 2020 жылға дейін Қызылорда облысы Балаби ауылында мұғалім болған. Ол да еңбек бағдарламасы арқылы шығысқа қоныс аударған. Ол жерде енді қанша дегенмен жұмыс кішкене тапшылық, кішкене халық көп қой ол жерде, өте көп. Ал егер осы жерге келсе, осы жерде жұмыс орындар көп, бос тұр. Жұмыс істеп жатқан адам көп. Жұмыс орны бос бол, соған адам іздеп жатқан мекемелер өте көп. 30 жылдан аса өтілі бар қос ұстаз бірден жұмысқа орналасқан. Отағасы да ауданға жақын ауылдардың біріндегі мектепте тарих пәнінен сабақ береді. Дегенмен ұстаздардың мемлекеттік бағдарламаға өз ұсынысы бар. Жас семья келетін болса, олар бағдарлама өте не ақшасы аздау. Біз үш бала келіншегім өзім баламызға келдік, 600 мың ақша берілді. Енді мен соны өзім ойлаймын, соны көтерсе бұлда. Квартира берсе. Ең мұнда квартира берсе жақсы.
Сөйтип аргай кез келген жас семен келип, оңтүстүктөн келип аргай алып кетүүнө болот толук менен. Бағдарлама бойынша көшіп келген отбасыға жол ақысы және бір жылға дейін пәтер ақы төленеді. Әр адамға жас ерекшелігіне қарай бір реттік жәрдемақы да беріледі. Биыл шығысқа оңтүстік өңірлерден 272 адам келген. Алайда осы жылы Алматы облысынан келген 4 отбасы қайтадан кері көшіп кетті. Ең бірінші себеп ауа райының қолайсыздығы. Ол ең бірінші себеп, екінші себеп туысқандарымыз келмегендіктен, туысқандарымызға жақындырақ болайық деп қайта кетіп жатқан себептер. Жалпы осы көшіп келген адамдарға былтырғы жылы 122 миллион теңге көлемінде толық субсидиялар төленді. Шығыстағы ауылдарда қазір дәрігер мен мұғалім жетіспейді, ал қаладағы кәсіпорындарда техника мамандары мен жүк көліктеріне жүргізушілері тапшы. Сондықтан келер жылы өңірге тағы 200-ден аса отбасын көшіріп алу жоспарда тұр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна. Астанада бейбітшілік ағашы инсталляциясы көпшілікке таныстырылды. Бейбітшілік және келісім сарайына орнатылған өнер туындысына әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің ізгі тілектері мен жолдаулары жазылған. Жобаның авторы белгілі суретші Лейла Махат. Ол интерактивті өнер инсталляциясы жалпы адамзаттық ортақ құндылықты іздеуді сипаттайды дейді. Жобаның ашылуына парламент депутаттары, Қазақстандағы бірқатар шетелдік дипломатиялық миссиялардың басшылары, жоғары оқу орындарының діни және қоғамдық бірлестіктердің өкілдері қатысты. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бұл әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезінен жасампас естелік дейді. Бұл инсталляция әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезіне арналып әдейі жасалды. Инсталляция біздің 7-ші съезіміздің негізгі мазмұнын, негізгі идеяларын жеткізіп тұр деп айтсақ, артық болмайтын шығар. Тәуелсіздіктің арқасында қазақ елі талай асуларды бағындырды. Әр жылдары Қазақстанды әлемге танытқан түрлі оқиғалар жүзеге асты. Егемен еліміз үшін осы жылдары маңызды болған даталарға тағы бір назар аударайық. 2006 жыл 20 қаңтарда Қазақстан Республикасының қос палаталы парламентіне 10 жыл толды. Ұлттық қордың активтері 14 миллиард долларға жетті. Осы жылы әлемдік және дәстүрлі діндер басшыларының екінші съезі өтті. 3 шілдеде елімізде мүлікті заңдастыру науқаны басталды. 2007 жыл 19 қаңтарда Астана кәсіби велошабандоздар үйірмесінің тұсауы кесілді. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі ұйым 2010 жылы осы ұйымға Қазақстанның төрағалық ететінін жария етті. 1 сәуірден бастап елімізде ойын бизнесіне тыйым салынды. 2008 жыл елорданың 10 жылдық мерейтойы жалпыұлттық деңгейде аталып өтті. 8 мен 24 тамыз аралығында Бейжіңде өткен 19 жазғы олимпиада ойындарында Қазақстан құрамасы 2 алтын, 4 күміс, 7 қола медаль алып, 204 мемлекеттің арасында 29 орынды иеленді. Қызылордада кіші Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтап қалу жобасы облыстық қоғамдық кеңесте талқыланды. 17 жылдан бері шешімін таппай келе жатқан ауқымды бағдарлама келер жылы басталуы тиіс. Мамандар мен сарапшылар қоғам белсенділері жобаға қатысты ой-пікірлерін ортаға салып, тиісті ұсыныстар жергілікті әкімдікке жолданды. Солтүстік Арал теңізі деңгейін көтеріп, су шаруашылығы инфрақұрылымын жаңғырту бастамасы жылдар бойы айтылып келеді. Көптің көкейіндегі күрмеулі мәселенің нүктесі қойылатын күнде алыс емес. Жалпы құны 120 миллион ақш долларын құрайтын жобада екі нұсқа қаралған. Соның ішінде Сырдария бассейніндегі ең үлкен Қамбаш көлінен кіші аралға су жеткізу үшін канал қазу қаралған, бірақ оған экологтар үзілді-кесілді қарсылық білдіріп отыр. Екінші варианты біз мынау тұщы бас көлінен арман қарай Саршығанаққа, Саршығанақ каналы арқылы қайтадан сол жаға Саршығанақ бұғазына суды апару мәселесі. Бұл да өзі бұны қазу мәселесі келешекте бұл құммен жүргеннен кейін ертең ол көміліп қалатын мәселесі деп қозғалып жатыр. Облыстық қоғамдық кеңес мүшелері құжатты мұқият зерделеп, мамандар мен сарапшылар кеңесіне жүгініп, жобаның 3-ші нұсқасын әзірлеп ұсынды. Онда кем-кетіктер ескеріліп, ең тиімді әдісі қаралып отыр. Және де аман өткел аумағынан мыржас су реттегішін салу қажеттігін құжатқа енгізуді талап етті. Кіші Арал бір деңгейлі болса, Көкарал бөгетін қайтадан қалпына келтіріп, көтеріп, қайтадан реконструкция жөнделсе, суды Қамбаштан төменгі жерден ағылақ жағынан бас олы канал тартып, осы кіші аралға құйылса, кіші аралдың деңгейін 46 метр деңгейге дейін көтеруге жұмыс жасалса деген ұсынысқа тоқталып келістік.
Жалпы ауқымды бағдарламаға экологиялық ахуал мен халықтың әлеуметтік тұрмыстық әлеуетін көтеру бағытында да жобалар енген. Онда ғылыми туристік экспедицияны дамытуға барса келмес қорық аумағынан сафари парк құру, Қамбаш көлінен аквапарк салу секілді бастамалар ұсынылды. Бірақ бұл жобалар әлі де сүзгіден өтетін болады. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мендегі ақпараттар осымен тәмам. Әрі қарай спорт жаңалықтарымен жалғасады. Дархан, Катарда қандай қызық бар? Рахмет Күлназ. Төрт құрама жартылай финалға дайындалып жатыр. Алғашқы ойын Аргентина-Хорватия арасында өтеді. Футболдан әлем чемпионатының жеңімпазын анықтайтын күнде алыс емес. Ал ойындар арасындағы үзіліс кезінде Қатарда футбол мерекесі жандана түседі. Дохада жүрген әріптесіміз Ерсін Еріктің сюжетін көрейік. Әлем чемпионатының финалдық ойынына да санаулы күндер қалды. Үздік 4 команда анықталды, алда жартылай финалдық матч. Дегенмен, ширек финал мен жартылай финалдық ойындардың арасында 2 күн демалыс бар. Ендеше Дохаға келген, әлем чемпионатын тамашалауға келген жанкүйерлер осы демалыс күндерін қалай өткізеді екен? Бірге көрейік. Мен Қатар тұрғынымын. 2 күн футбол матчы жоқ. Сондықтан серуендеуге уақыт жеткілікті. Барлығы бір-бірімен дос болып кеткендей, ойындарда қызықты өтуде. Бүгін ауа-райы да тамаша болып тұр. Ешқандай сын жоқ. Маған барлығы ұнайды. Әлем чемпионаты ойындары арасындағы үзіліс кезінде жанкүйерлер уақыттарын көңілді өткізеді. Қала көшелерінде концерттік шаралар, әртүрлі спорттық ойындар өткізіліп, жанды дауысты өтетін танымал әншілердің кештерін тамашалайды. Көпшіліктің асыға күтетін дрондар шоуы бұл жолы да футбол жанкүйерлерінің көңілінен шықты. Маған Қатар қатты ұнайды. Бұл жерде бәрі көңілді. 10 жыл ішінде мен бұл жерге бауыр басып қалдым. Футбол тойы барлығымызға ұнап жатыр. Демалыс күндері жанкүйерлермен біргеміз. Концерттер, дрон шоу керемет өтіп жатыр. Мен қуаныштымын.